Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Теміртаудың іргесіндегі Ақтау ауылы халқының еккен өнімі өнбей, бау-бақшалар шетінен қурап жатыр. Оған елді мекеннің жаппай сусыз қалуы себеп. Қарағанымыз осы картоп, мысалы жейміз, өзіміз жұмыста жоқпыз. Аптап ыстық қарағандылықтарда әбігерге салуда, күн температурасының көтерілуіне ақхалаттардың көмегіне жүгінгендер де көбейген көрінеді. Всем известно, что сейчас в Казахстане наступила аномальная жара. И в связи с этим, конечно, обращаемость людей увеличилась. Қарағандылық таксистер автомобильдерін біргелкі сары түске бояуға қарсылық танытуда. Работу искал, работу не нашел. Пошел в такси работать. Ну и зачем мне красить ее в желтый цвет? Смысла нет. Это не навсегда, временно, просто чтобы денег заработать. Теміртаудың іргесіндегі Ақтау ауылы халқының еккен өнімі өнбей, бау-бақшалар шетінен қурап жатыр. Оған елді мекеннің жаппай сусыз қалуы себеп. Ауыз суды көршілерінен тасып ішетін жұрт көктемгі еңбектерінің де көз алдарында еш кетіп жатқанына ашулы. Ал өзін әрең ұстатқан жергілікті әкім бар кінәні Самарқанд су қоймасына үлестіріп отырған цемент зауытына сырып отыр. Ауылдағы бұқараның базынасын тілшіміз тыңдап қайтқан еді. Бір тамшы суға зар болған тұрғындар бұндай қуаңшылықты алғаш көріп отырғандарын айтады. Онсыз да еңбекке жарамсыз халқы көп ауыл ауыз суды да көршілерінен тасып ішеді. Тіпті сол үшін де жек көрінішті халге жеттік дейді. Бұрындары текшесіне тек 150 теңге төлеп келген жұрт енді 2 есе беретін болыпты. Оған да көнереді, бірақ 3 айдан бері су көрмеген. Қарағанымыз осы картоп, мысалы жейміз, өзіміз жұмыста жоқпыз. Сават тұрса жұмыста істегеніз, ол бірақ жарылып қалды. Қазір оның неден екенін белгісіз, ақшасын төлегеміз, бердеген ақшасын бердік. Егістікке жетпей жатқан су ақтаулықтардың ең соңғы мәселесіне ұқсайды. Құлдырап құлаудың алдында тұрмыз деген тұрғындар жыл сайын ауысатын әкім қаралардың бірінде танымаймыз дейді. Жылып тастағанына жылдай болып қалды міне. Ол қайдан ішіп отырсың, қайдан шықты деп бізге ешкім келмейді. Ал әуелі әкімге барсақ дұрыс қабылдамайды да, ана күн мына күн жазылу керек, сөйтіп бүйтті. Бізге ең керегі су керек, бізге жол керек, көшедегі жарық керек. Жандарына әбден батқан соң бар жоқшылықты саусақ пен дізбек деген халықтың ашуын басуға әкім мырза құлық танытпады. Темір тұлпарына мініп олардай шулаған тұрғындардың сұрағына сол бойы жауап бермей қашты. Аптап ыстықта басыма күн өтеді дегеніме әйтеуір кеңсесінде тек тілшілерге ғана мән жай түсіндіріп бақты. Қолымызға әрең түскен әкімге бізде тұрғындардың алдыңғы шағымдарында қоса айттық. Сөйтсек, Ақтауды жаңа ескі мырза стансасы деп үшке бөлген басшы 7000 адамға бас көз боп отыр екен. Ауылында 14 үйдің қаңырап қалғанын да мойындайды. Айналасы өндірістік кәсіпорынға толы болғандықтан Интерин компаниясының да арагідік жарылыс жасайтынын жасырмады. Ал қоқыстан көз ашпай отырған халыққа өздері тазартсын, солардың гүлдері деуден таймады. А то, что у них мусор там не убирается, извините меня, это не мой мусор. Әкімнің пікірінше алыста құдыққа телмірген жұрт суды үйлеріне тартып алуда өздеріне байланысты екен. Ал бау-бақшаға сағатпен берілетін суға тұрғындар уақытылы төлем жасасын дейді. После 11-часового рабочего дня. Бау-бақшаға су 12 шақырым жерде орналасқан Самарқанд су қоймасынан келеді. Цемент зауыты үлестіріп отыратын. Бұрындары күніне 4 сағаттан берілсе, енді таңғы 10-нан түнгі 12-ге дейін берілуін шешім келдік. Бірақ халық жөндеу жұмыстарына әр түтін 2,5 мыңнан жиып бергенін айтады. Енді әкімнің сөзіне илансақ, үздіксіз суға қараша бүгіннен бастап ақ қол жеткізеді. Тек төлемі қалталарын кермесе игі. Гүлзия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптап ыстық қарағандылықтарда әбігерге салуда, күн температурасының көтерілуінен ақхалаттылардың көмегіне жүгінгендер де көбейген көрінеді. Дәрігерлердің айтуынша, бұл күндері қала тұрғындары арасында бас айналу, әлсіздік жағдайлары жиі кездеседі екен. Дәрігерлер күн ыстықта қан қысымы жоғары адамдарға далаға көп жүрмеуге кеңес береді. Кеше қаламызда термометр көрсеткіші 31 градусты көрсетсе, бүгінгі ыстық одан да жоғары. Ал Қазгидромет мамандары болса, алдағы уақытта күннің ысуы төмендеп, жаңбыр жауады деген болжам айтуда.
Соңғы екі апта уақыт ішінде нөмір бірінші емхана дәрігерлерінің көмегіне жүгінгендердің саны 15%-ға дейін артқан. Бұл көрсеткішті дәрігерлер күннің қатты суымен байланыстыруда. Сонымен қатар ауа райына сай киінуге кеңес береді. Денеге жабысып тұратын киімдерден аулақ болып, кең киімдер киген жөн. Аяқ киім де өте ыңғайлы болу керек. Міндетті түрде жеңіл бас киім кию күннің аптап ыстығынан қорғайды. Бұл жас балалар мен қарт адамдар міндетті түрде сақтау керек болатын қатаң ережелердің бірі. Очень важно, так скажем, соблюдать питьевой режим. Суды өте көп қолдану керек, оны минералды сумен кезектестіріп ішсе болады. Салқындатылған, газдалған адамға қуат беретін тәтті сусындарды ішуге болмайды. Олар адам ағзасына кері әсерін тигізеді. Қазгидромет мамандарының болжамы бойынша бұндай ыстық тек 3-ші шілдеге дейін ғана жалғаспақ. Кей жерлерде жауын жауып, ол 8-ші шілдеге дейін созылады. Әзірге аптап ыстықты мамандар қалыпты деп бағалауда. Себебі мұй қайнатар ыстық тек 1988 жылдың 19-ші шілдесінде тіркелген екен. Ол кезде Кеншілер қаласындағы көрсеткіш 39 градусқа дейін көтерілген. Орталық Қазақстан бойынша өте қатты ыстық Жезқазған өңірінде тіркеліп отыр. Ондағы температура көрсеткіші 39-41 градусқа дейін барған. Ал Қарағанды үшін 30-35 градус ыстық ол қалыпты жағдай. Аптап ыстықтың беті қайтады десек те, ауа райының құбылмалы келетінін мамандар да мойындап отыр. Ал ақ халаттылар адамдарды сақтық шараларын естен шығармауға шақырады. Әсіресе бұл диспансерлік есепте тұрғандарға байланысты болып отыр. Қатты ыстықта темекі шегуге және спиртті ішімдікті ішуге болмайды. Бұның барлығы денсаулыққа кері әсерін тигізіп, оның күрт төмендеуіне әкеп соқтырады. Суық суға да сүңгіп шығу ыстықтан құтылудың амалы емес. Себебі дене температурасы үнемі тұрақты болу керек. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтер Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласында 27 жастағы ана 2 жасар ұлымен суға батып кетті. Демалушылардың дабылынан кейін судан құтқару станциясы қызметкерлері марқұмдардың мәйітін көлден алып шыққан көрінеді. Бүгінгі таңда қайтыс болғандардың есімі мен тұрғылықты мекенжайы анық болды. Суға батқан ана мен баланың денесін көлдің толқыны жағаға әкеп тастаған көрінеді. Құтқарушылар марқұмдардың нақты қай жерде суға батқанын анықтай алмай отыр. Екі жасар баланың анасы киіммен болғандықтан төтенше жағдайлар қызметкерлері азаматша нәрестесін құтқармақ болған деген болжам айтады. Қазіргі таңда аталған факті бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ішкі істер органдарына іс қарауға бердік, сондықтан ешқандай мағлұмат бере алмаймыз. Дәл осындай оқиға Қарағанды қаласы Федоров су қоймасында да тіркелді. Өткен демалыста жағадан 15 метр қашықтықта 41 жастағы ер адамның өлі денесі табылған болатын. Ауа райының күрт ысып кетуіне байланысты қазір су жағалауында адамдар саны әдеттегіден артық. Сол себептен төтенше жағдайлар қызметкерлері қауіпсіздік ережелерін сақтауды ұсынады. Ведется нашими. Ағымдағы жылы 11 адам суға кетті. 13-ші кәмелет жасқа толмағандар. Енді ескерту шараларын жүргізіп жатырмыз. Қауіпсіздік шараларын насихаттау мақсатында ақпараттық қағаза таратып та жатырмыз. Төтенше жағдайлар қызметкерлері өткен айдың өзінде ғана 20-дан астам қала тұрғыны судан құтқарылғанын айтады. Дегенмен, өткен жылдың дәл осы мерзімімен салыстырғанда қайғылы жағдайдың артқанын жасырмай отыр. Аймаз Ағатай, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Одан әр жалғастырамыз. Облыс әкімі діни бірлестік қызметкерлерін Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл мерейтойлық медальмен марапаттады. Кеңестің кезекті отырысында орталық мешіттің бас имамы мен православ шіркеуінің епископтарына аймақ басшысы марапаттауларды өз қолымен табыстады. Сонымен қатар алқалы кеңес отырысында Балқаш қаласы мен Қарқаралы аудандарындағы діни ахуалды талдау және сараптау бағытында атқарылған жұмыстар талқыланды. Діни экстремизм мен терроризмге қарсы мемлекеттік бағдарламалардың бірі алдын алуға бағытталған жұмыстарға азаматтық қоғамдық институттарды тарту болып табылады. Сондықтан да аталмыш бағыт бойынша үкіметтік емес ұйымдардың жұмысы күн тәртібінде талқыланған басты сауалдардың біріне айналды. Қыркүйек айынан бастап жастармен жүйелі түрде жұмыс жасау жоспарланып отыр. Неге десеңіздер, бүгінде біздің жастарымыз діннің атын жамылғандардың оңай қолжаулығына айналып жатқандары еш құпия емес.
Остан екі ай бұрын ресейлік студент қыз радикалды ұйымдардың қатарына кіріп, өз еркімен Сирияға аттанғандығы туралы бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазған еді. Енді жастарымыз сол қыздың кебін кимес үшін ең алдымен ақпараттық топ жұмыстары да жүйелі түрде болу керек дейді Давлат Мырзахметов. Сондай-ақ біздің қаламызда бейімде орталықтары жұмыс жасайды. Мамандар діни ұйымдар жағынан қысым көргендерге барлық көмекті көрсетеді. Халықтың деструктивті ағымдарға өту индексін төмендету, аталмыш ағымдарға өтудің түпкі себеп салдарын толығымен ұғынып, осы бағытта нысаналы жұмыстар жүргізу мақсатында дін мамандары, дінтанушылар, халықпен тығыз байланыста болатын лауазымды өкілетті тұлғаларды арнайы дайындықтан өткізіп, деструктивті ағым мүшелерінің әлеуметтік-психологиялық портретін құруға міндеттеу қажет деп есептейміз. Бүгінде түрлі қоғамдық бірлестіктер саны артып келеді. Азаматтарға құқықтық және әлеуметтік көмекпен кеңес береді. Бұрындары адамдар діннің атын жамылған экстремистердің құрығына түсіп қалған туыстарына кімнен қандай көмек сұрарын білмесе, бүгінде орталықтар қажетті көмекті беруге әзір. Нам в прошлом казалось, что діни ұйым ретінде тіркеліп, экстремизм мен терроризмді насихаттап, халық арасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізген секталарға шақырған ұйымдарға бүгінде тосқауыл бар. Әрине, қоғамдық бірлестіктер аз болса да, олардың атқаратын жұмыстары орасан зор. Жиын барысында аймақ басшысы Қазақстан зайырлы мемлекет ретінде өзінің мемлекеттік конфессиялық қарым-қатынасын, өзінің тарихын, ұлттық мүдделеріне және өмір талаптарына сүйене қалыптастыруда. Бұл ретте елімізде басымдық дәстүрлі діндер жағында болуы керек. Мемлекет және діни бірлестіктердің өзара қарым-қатынастағы модель адамдардың еркіндігі мен құқығын құрметтеудегі демократиялық үрдістерге, қоғамдық және діни мүдделердің тепе-теңдігіне, өзара түсіністік пен қалыпты жағдайда бейбіт өмір сүрулеріне негізделген деді. Сондай-ақ кеңесте бірнеше арнайы ұсыныстар қатары талқыланып, назарға алынды. Меруерт Толкиева, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алтын үкі 2015 халықаралық жарысына қатысушы сарбаздар бүгін әскери дайындықтарын көрсетті. Спасск полигонында өтіп жатқан барлаушылар жарысына Ресей, Беларусь, Қытай мен Ақштан келген командалар қатысуда. Жауынгерлердің ұрыс қабілетіне арнамыздың тілшісі де өз бағасын беріп қайтты. Жан жақтан келген 120-дан астам жауынгер тәжірибе алмасу және жарысқа дейінгі алған біліктіліктерін тексеру мақсатында оқу жаттығулар көрсетті. Қонақтардың қатарында Ресей, Беларусь, Қытай және Ақш мемлекеттерінің құрамалары бар. Сондай-ақ оқу жаттығу жарысына Еуропа елдерінен, атап айтқанда Түркия, Индия және Италия мемлекеттері өз бақылаушыларын жіберіпті. Жарыс 5 кезеңнен тұрды. Тартыс барысында ауа райын ыстығына қарамастан ату, медициналық көмек, алыс қашықтықтарға жүгіру, жасырынған қарсыласты тауып жою және барлау бақылау сияқты қиын жаттығулар орындалды. Бүгінгі күнге жарыс қожайындары ұпай саны бойынша басымдылыққа ие, дегенімен Қытай сарбаздары да барынша күштерін салып қарсылық танытуда. Қытай Халық Республикасы өзінің дәрежелерін көрсетіп жатыр. Ресей тарапы да көрсетіп атыр өзінің. Енді бұлайша айтқанда халықаралық жарыс өте биік деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын енді. Сондай-ақ жауынгерлер 43 кедергіден тұратын 30 километр қашықтықта кедергілер алаңын жүгіріп өтті. Осы және басқа да көп қиындықтардан сүрінбей өтіп, үздік нәтиже көрсеткен топ алтын үкі иегері атанатын болады. Ажар Молдашева, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы аялдамаларда ақпараттық тақта пайда болды. Енді тұрғындар қоғамдық көліктің қай уақытта келетінін нақты біле алатын болады. Мұндай заманауи жабдық әзірге тек екі аялдамада ғана орнатылған. Затына сай, құны да арзан емес құрылғы шаһар тұрғындарының көңілдерінен шығып жатыр ма? Кейбір қала аялдамалары сын көтермей жатса да, ұмтылыс байқатқысы келген автопарктер заман талабына сай ақпараттық тақта орнатуды жөн көріпті. Мекемелердің қалталарын біршама қаққан мындай инфотақталар қала тұрғындарының көңілінен де шығып отыр. Адамдардың жағдайына байланысты кейбір адамдарға қажет деп ойлаймын. Жастардың бәрі осылай қолданса, үлкен кісілерге жақсы деп ойлаймын. Үлкен кісілердің көбісі қолдана бермейді ғой сотка деген нәрсе. Пайдасы бар әрине. Қандай? Уақытылы жүрсе пайдасы әрине болады ғой. Білмейтін адамдар қарап, қанша уақыт тосу керек екенін, қандай автобустар жүретінін білетін болады деп ойлаймын. Жаңашыл бастама жұртшылықты қуантқанымен қоғамдық жерлердегі аялдамалардың жоқтығы оларды қынжылтатын көрінеді.
Мәселен, кейбір көшелерде ойқыш, жолдан өзге аялдаманың қаңқасы да жоқ көрінеді. Аталған келеңсіз жағдайда жоюға атқамінерлер бір амалын жасайды деген үміттеміз. Аймас Ақтай, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық таксистер автомобильдерін біркелкі сары түске бояуға қарсылық танытуда. Жаңа ережені Общая дорога жол қауіпсіздігін сақтау қауымдастығы ұсынған болатын. Қауымдастық өкілдерінің пікірінше такси көліктері біркелкі түсте болса, бірден танылады, ал таксистердің өзіндік пікірі бар. Қарағандыдағы жолаушы тасымалдаушы кәсіптік мекемелерге бұл ұсыныс 2 жыл бұрын түскен, алайда қолдау таппаған. Тіпті әлемдік жолаушы тасымалдау қағидасына сай әр аймақ өзіне қажетті түсті таңдау қажет. Әрбір аудан орталықтары тиісті әрлі жұмыстарында өздері белгілеу тиіс. Сонда такси көліктері ресми түрде жұмыс істеп, еуропалық стандартқа сәйкестендіріледі. Бұндай такси көліктері Нью-Йорк, Грекия, Түркияда қолданылады. Дегенмен біздің кәсіптік мекемелер жаңа ережені енгізуге дайын еместігі анықталып отыр. Сол себепті Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы арқылы жолаушы тасымалдайтын мекемелер Қарағанды облысынан бұл шартты алғызып тастауға тырысуда. Бүгінде Общая дорога жол қауіпсіздігін сақтау қауымдастығы елімізде барлық такси автомобильдерін сары түске бояуды енгізбек. Себебі заңсыз жолды тасымалдаушы көліктерде келеңсіз оқиғалар жиі кездеседі, ал заңды таксилерді бір түске бояу қажет емес. Ал таксистердің айтуынша, қарағандылық жолаушы тасымалдайтын мекемелер жаңа ережеге дайын болмағандықтан әлі біраз уақыт керек. Мүмкін қазақстандық сала мамандар дауысқа салу қажет шығар. Ең бастысы қаулыны өзгерту. Здесь только на покушать зарабатываешь бы. Да это не знаю, это идиотизм. Кто хочет, пусть тот красит за свои деньги. Кому-то это выгодно же, вот вопрос надо задавать. Кому-то выгодно, чтобы люди мучились, чтобы за ними гонялись. Кому-то выгодно, чтобы свое организовать, какой-то чиновник, какой-то олигарх. Ну, если бы мне выделили бы деньги, я бы, конечно, перекрасил бы спорты. Но это же, вы понимаете, это все деньги упирается просто. А так, в принципе, да, ничего плохого не было бы. Желтый цвет, такси, все в один тон, как бы, все нормально. Көпшілік арасында қарама-қайшы пікірлер туындауда. Дегенмен көптеген жолаушы тасымалдайтын мекемелер шешімді қабылдап, көліктерін сары түске бояуға кірісіп те кетті. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бейбітшілік гүлзары көшесіндегі Космос әлеуметтік дүкенінің сатысы жарты жыл бұрын ойылып қалған. Кесірінен тұрғындардың кіріп шығуы қиын болып тұр. Аталмыш дүкен әлеуметтік болғандықтан мұнда баға сәл арзан, сондықтан үнемі сауда жасайтын қариялар мен зейнеткерлер. Халық сатушыларға да тауарлардың бағасына да риза, алайда әлеуметтік дүкен болғандықтан мүгедектер арбасымен кіретіндей немесе қарттар емін еркін кіріп шығатындай сауда орталығының иелері мен аудан әкімшіліктері жағдай жасаса дейді тұрғындар. Бұзылған сатының кесірінен осыдан бір ай бұрын 80 жастағы қария сауда орнының сатысының шұңқырына сүрініп, құлап денесін жарақаттап алған көрінеді. Бабушки некоторые вот так за эту трубу держатся и то. Мұнда келетін әжелер тіреуіш темірден ұстап сатыға мініп түседі. Баспалдақ ыңғайсыздау болғандықтан алға басқан аяғы кері кетіп, сауда жасаған ұрыла үреге түседі. Дүкен иелеріме әлде әкімшілікпе қолайлы саты жасап берсе деген үмітіміз бар. Қаламыздағы хайуанаттар бағын мекендейтін жануарлардың қатары толықты. Жаздың аптап ыстығында қойлар төлдеп, түйелер боталап жатыр. Оған қоса тотықұстардың да саны артқан көрінеді. Соңғы бір айдың ішінде хайуанаттар бағы 20 жануарға толықты. Тәжік тұқымда 5 қозының өзі көз тартып тұр. Тотықұс, лани, бентамдық тауық бәрі келушілердің көзайымына айналған. Жануарларда күтушілер әдетте жаз айларында тек үй жануарлары төлдейтіндей. Енді қораздардың да саны көбейіпті. Хайуанаттар бағының әкімшілігі кішкентай төлдермен танысуға шақырымыздың барлық тұрғындарын шақырады. Биыл бізді бәрінен де ланилер қуантты, ал үй құстарының ішінде әтештері көп. Келіп тамашалаймын деушілерге әрқашан есік ашық. Қаламызда көңілді дельфин республикалық жарысының екінші кезеңі өтуде. Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайында еліміздің әр аймағынан жиналған 13 команда жүзу түрлері бойынша сайысқа түсті. Дәстүрлі жарыстың өтпелі кезеңі кеншілер жерінде үшінші мәрте өтуде. Оған 2002 жылы туылған жасөспірімдер қатысып жатыр. Төрт күнге созылатын жарыс барысында жеңімпаз атанған спортшылар ұлттық құраманың қосалқы құрамына алынатын болады. Аталмыш спорт түрінен Алматы, Астана қалаларының деңгейі жоғары көрінеді дегенмен жарыс қожайындары да жүлделі орыннан дәмелі екендіктерін айтады. Мен сіздерге айтсам, былтыр біздің жүздер осы қорытынды бойынша екінші орын алған болатын. Жалпы алматылар, әрине алматылар бізге қарағанда біраз тәжірибесі мол команда. Енді екінші орынды ойлаймын мен. Жаман. Биыл екінші, бірінші орынға да күресуіміз мүмкін әлі. Бізде
мүмкіндік бар дейді ғой. Тілшілеріміздің бүгінге дайындаған жаңалықтар еті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.